Механикалық бөлшектермен өрнектелген қобдиша, ыдыс-аяқ, киім-кешек. Қостанайлық сәулетші Дмитрий Говорковтың үйі осында ерекше заттарға толы. Бұл стимпак деп аталатын өнер түрі ғылыми фантастикаға негізделген. Көпшілікке таңсық жаңа өнер туындыларын өңірдегі тілшіміз Мағауия Қалиев тамашалап қайтты. Стимпанк сөзін ағылшыннан аударсақ, алғашқы буыны «бу» деген мағынаны білдіреді. Яғни бумен жүретін мынандай паровоздардың даму үрдісін танытатын өнер түрі. Басқаша айтсақ, байырғы және бүгінгі заманның техникалық жетістіктері түрлі бұйымдарда көрініс табады. Стимпанк стилі киім-кешек, әсемдік бұйымдар, ғимараттарды безендіру үстінде кең тараған. Дмитрий Говорков қобдиша, маска сияқты заттарды жасағанда негізінен ескі сағаттардың тетіктерін пайдаланады. Всегда используются шестеренки. Түрлі бұйымдарды безендіруге көбіне сағаттардың тегершіктері қолданылады, себебі олар өмірлік қозғалыс, үздіксіз қимыл ұғымын білдіреді. Ал енді киім үлгілері бұрынғы металлист рокерлерді еске түсіреді. Мысалы, Дмитрий Говорковтың цилиндр қалпағы кәдімгі линолеумнен тігілген. Ал карнавалдық костюмінде түтікше, шынжыр, браслет сияқты ұсақ бөлшектер үйлесім тапқан. Қазір бұл өнер түрін үйренуге ынта танытып жүрген шәкірттері де бар. Менің ойымша, бұл туындылар ертегі әлеміне жетелеп, өткен тарихымызды көз алдымызға әкеледі. Аса ыждаһаттылықты, жауапкершілікті талап ететін жұмыс. Ал енді нәтижесін көргенде өзге бір әлемге түскендей боласың. Механикалық бөлшектермен өрнектелген бұл бұйымдарға жұрттың қызығушылығы байқалғанымен сатып алушылар сирек. Алайда Дмитрий Говорков тұрақты тұтынушыларын табатындығына сенімді. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай, хабар 24.